Деген өнім келді. Енді құрамы өте керемет. Бірінші белсендірілген кеуекті сұлы, одан кейін имбирь, мед, сублимиратталған мед және лимон қосылған өте керемет, тамаша өнім. Енді бұл өнімді қолдану аясы: артық салмақтан арылуға болады, адамның бойындағы зат алмасу процесін қалыпқа келтіреді, тренировка кезінде дейміз ғой, жаттығу кезіндегі төзімділікті нығайтуға көмек береді. Адамға ұзақ өмір сыйлайтын, адамның өмір жасын ұзартатын, адамды жасартатын біздің компанияда осындай мықты, керемет өнім келіп жатыр. Қолданыңыздар, өте тамаша табиғи өнім. Енді ашып көрсететін болсам, мінекей, мынадай ішінде өзінің өлшемдік қасығы бар. Бұны, мінекей, мен қазір көрсетемін қалай пайдалану керек екендігін.